Жалғастырайық. Екі бастыз МАЭС бір станциясы мемлекетке 33 миллиард теңгеден астам айыппұл төлейтін болды. Себебі экологиялық заңды бұзған. Облыстық экология департаментінің дерегінше 2018-20 жылдардағы ауаға бумен жайылатын газдың есебі жасалған. Бұл мақсатқа квота бөлудің ұлттық жоспарындағы нормадан ауытқушылық бары тіркелді. Яғни шекті квотаның өтелмеген көлемі бар екен анықталған. Соған сәйкес әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылып, кәсіпорынға жіберілді.